келесі жылы 2021 жыл президентіміздің жарияланумен тәуелсіздіктің 30 жылдығы. Сондықтан да тәуелсіздік бізге қазақтарға керемет қасиетті ұғым. Кезінде қазақ хандары аңсаған, соның ішінде біз ерекше айтатын Абылай хан аңсаған ерекше жеке тәуелсіз хандық болып құрған, одан кейін түрлі ыдырау процестері және отарлау саясатының нәтижесінде біз өзіміздің тәуелсіздігімізден айырылдық. Және 200 жылдан астам біз бір мемлекеттің отары болып келдік. Нәтижесінде әлеуметтік салада, экономикалық салада бір жақты ғана болып, шикізатты өндіретін аудан ғана болып қалдық. Өзіміздің тілімізден, әдет-ғұрпымыздан айырылдық. Оған тағы да үстем болған Кеңес империясының кезінде біздің халқымыздың саны 59 жылы 26 ғана процент болып қалғаны. Яғни ол Ресей империясы кезінде қоныстанушылар, одан кейінгі кеңес дәуіріндегі тың игерушілер халықтың санын мүлде азайтып, қазақ мектептері жабылып, осы Петропавл қаласында бір ғана қазақ мектеп болған болатында, оның өзі қазақ интернаты деп мына қаланың шеткі бөлігіне шығарып тастаған болатында. Тіпті тағы бір құжатты қарап отсақ, Абылайдың ақ үйін 80 жылға дейін жазып келеді Абылайдың ақ үйі деп. Одан кейін осы дұрыс емес, бұл дерек ретінде жоқ деп оны да алып тастаған екен. Яғни біз өзіміздің тарихымыздан, өзіміздің тілімізден, өзіміздің әдет-ғұрпымыздан айырылдық. Тіпті сондай қауіп түсіп тұрған кезеңде 86 жылдары біздің жастарымыз соныңған қарсылық ретінде Алматы алаңға шықты. Желтоқсаншылар. Ол енді сылтау болған біздің үкімет басшы Дінмұхамед Қонаевты орнынан алып, орнына Ульянов Авком партиясының хатшысы Колбинді тағайындауы болатынды. Ал 91 жылы 16 желтоқсанда Қазақстан өзінің тәуелсіздігі жөнінде заңға қол қойылды. Қол қойылып, тәуелсіздік тарихы басталды. Алғашқы кеңестер одағының жағымсыз жақтары, жаңа экономикалық дағдарысымыз, кәсіпорындардың жұмыстарын тоқтатуы, одақтас кәсіпорындар болды. Негізінен Москвамен тікелей жүзеге асырылып отырылатын басқару жүйесі. Және осында қолданған, немесе осыдан пайда болған пайданы тек қана орталықты Москва ғана пайдаланып отырды. Сонда әсіресе қорғаныс заводтарын айтатын болсақ. Қорғаныс заводтары жұмысын тоқтатты, қаншама халық жұмыссыз қалды. Қалаларда жұмыссыздық көбейді. Адамдардың өздері біздің болашағымыз не болады деген ойда болды. Міне, сондай ойда біздің басшымыздың арқасында тұңғыш президентіміздің Нұрсұлтан Әбішевич Назарбаевтың арқасында белгіленген жоспарды халқымыз бірге отырып, жүзеге асырып, бүгінгі күні керемет нәтижелерге жетіп отырмыз. Ол нәтижелердің тіпті әрі халықаралық банк жүйесі де біздің нәтижелерімізді атап өтіп, оны дамыған мемлекеттердің, дамушы мемлекеттердің қазіргі әлемдегі 25-нің қатарына бізді қосқан екен 2017 жылы. Бұл бір керемет жетістік. Енді алдымызда тұрған үлкен бұл жоспарды елбасы кезінде айтып кеткен болатын. Қазіргі заманда әлемдегі 30 мемлекет, ірі дамыған 30 мемлекет басқа мемлекеттерге өзінің саясатын, өзіне тиімді жағдайды пайдалана алады. Сондықтан да біздің мақсатымыз сол 30 мемлекеттің құрамына кіру деген болатынды. Ендігі осы мақсатты біз алдымызға қойып, оны жүзеге асырудың жолдарын қарастырамыз. Соңғы уақыттардағы әлемді шарпыған пандемия ауруына қарамастан, кәсіпорындардың біртіндеп инвестицияны қолдана отырып, даму қарқынын көреміз. Яғни бұл әлемдегі осындай денсаулыққа байланысты дағдарыс экономикада жаңа тарауларды, жаңа бағыттарды ашады. Яғни біз енді соған бейімделіп, өзіміздің
алда койган үлкен жоспарымызды жүзеге асырудың жолын қарастыруым керек. Тәуелсіздігіміз әр уақытта Қазақстанның тұғырлы болсын деген оймен сөзімді аяқтайын.